Оралда кітап құмар көп балаланы тұтас ұжымның кітап оқуына құлшынысын ашқан республикалық Айбоз сыйлығының бас жүлдесіне лауреат атанған комикс авторы кітаптан түскен қаржысының бір бөлігін Түркияға көмек ретінде жолдамақ. Ал тағы бір кәсіпкердің кітап бизнесі 10 жылдан кейін берекелі табыс көзіне айналған. Кітап құмар Индира көп балалы ана. Жылына кемінде 10 кітап оқиды. 5 жыл бұрын Букдейтің ақжайық атты топ құрып, Оралда кітап оқитын ортаның қалыптасуына ықпал етті. Балалық кезде жаңағы үйден кітапты алып, шөптің үстіне барып оқып жатып ұйықтап кететін балалардың бірі болдық. Бірге оқимыз жобасын ұжымда өткізіп жатырмыз. Ай сайын ұжым қызметкерлерімен осы кітапты оқимыз. Қазақ классикасынан бастадық. 5 жылда бір 40 шақты кітап оқыған боламыз. Индира секілді ізденімпаз жандардың керегін тауып беріп, кітап шығарып дүкен ашқан санаулы азаматтардың бірі Жантас Сафулин. 3 жыл бұрын кәсібін бастағанда пандемия жайлап шығындалды да, алайда ісін онлайн жалғастырып, шығармашылықпен айналысты. Аймақта балаларға арналған тұңғыш комикс шығарып, республикалық Айбоз сыйлығының бас жүлдесінің лауреаты атанды. Кітап шығару ісін тіл мен тәуелсіздік үшін көрінбейтін күреске теңейді. Біз ең бірінші мақсатымыз қойған кезеңде бір қаржылық пайда табуды қойған жоқпыз. Бұны бастаған кезеңде біз бірақ нәрсе біз 20-шы жылы бастадық. Мысалы 21-ші жылы қазір үлкен әлемде соғыс болып жатыр. Біз сол кезеңде осындай жағдай ықтималдығын барын сезіндік. Ертеректен себебі біз тілді қазірден бастап қорғамасақ, бұл қазақ тілін қорғауға бағытталған әрекетіміз, сондықтан пайда табуды көздеген жоқпыз. Шағын кітап дүкенінің тұрақты келушілері бар. Олардың бірі смартфонға құмартқан заманда балаларға кітап оқытудың құпиясын бөлісті. Менің өзімнің техникам, мен былай оқып жатамды, қасыма жаңа отырғызам балаларды, оқып жатамды, әбден қызық кезіне келген кезде кітапты жауып тастаймын. Сосын ол енді қызық қой. Сосын мен айтамын, мен ары қарай оны оқи алмаймын, себебі менің қазір басқа шаруаларым бар деймін. Сосын онан бала қызығып, әбден қызық кезіне келгеннен кейін сосын ол өзі алады кітапты. Кәсіпкерлер жақсы кітап ұсынып, көптің сауатын ашып қана қоймай, айналасын жұмыспен қамтып отыр. Кейіпкерлеріміздің айтуынша, кітап алушылар, яғни кітап оқитын адамдар өте көп. Шындығында солай ма? Кітап оқисыздар ма? Оқимыз. Оқимыз. Иә. Қандай кітап оқыңыз? Гарри Поттер. Көшпенділердің үшінші томы. Кітап бетіне шығу көп болды. Иә, аудиосын тыңдаймын. Мінекей, қоғам пікірі әртүрлі, бірақ кітап мәңгі. Мына тұрған ескерткіштей ұрпақпен бірге жасай бермек. Болашақта кітап оқитындарды телефонға телмірегендер басқарады деген тәмсіл бар. Ал сіз қалай ойлайсыз? Соңғы рет қандай кітап оқыдыңыз? Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Оралдан.